Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. rikatv.kz сайтында. Қазір Ақтөбеде темір тұлпарына салық төлемегендердің саны 17 мыңнан асқан. Олар мемлекетке 321,3 миллион теңге қарыз. Арасында қаладағы ірі қонақ үйлердің басшылары, арақ зауытының қожайындары мен өзге де танымал кәсіпкерлер бар. Қала бойынша 108 джиптің иелері салықтан жалтарып жүр. Олардың қарызы 60,7 миллион теңге. Егер олар 1 қыркүйекке дейін қарызын өтемесе, салық мекемесінің қызметкерлері олардың тізімін баспасөз беттеріне жарияламақ. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті көлік салығынан қашқандарға мұндай жазаны алғаш рет қолданғалы отыр. Бұл салықтың ішінде жаңағы соңғы 5 жыл бар, 5 жылдың ішінде есептеліп келген. Сонымен қатар өткен жылдың 17 жылдың салықтары толық төленбеген. Сондай салықтар бар. Осыған сәйкес 1-ші қыркүйекке дейін тез арада төлеуді сұрап отырмыз. Сандибек Төреахмет, усеваш предприниматель, но руководитель ТО еще. Алишев Умурбек имеется. Шахардағы жолаушылар көлігі 20 автобуспен толықты. ПАЗ маркалы автобустарды автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сатып алған. Жаңа көліктер қаланың орталық бағыттарына жіберіледі. 24-26 маршруттар жаңартылады. Одан артылғандары қала сыртындағы бағыттарға беріледі. Мекеме басшылары болашақта үлкен сыйымдылықтағы көліктер алуды жоспарлап отыр. Лот бойынша автопаркте 330 автобус болуы шарт. Қазір мекемеде 297 көлік бар. 264-і ғана жолаушыларды тасымал. Автопарк талапты орындау үшін жолақыны көтеруді сұрап отыр. Мәселе әлі қалалық мәслихатта қаралып жатыр. Бұл мәселе енді тоқталып кетуге болады. Себебі ол жалғыз біздің Қазақстанда Ақтөбе облысында емес, басқа облыстарда болады. Қоғамдық көлік болғаннан кейін біз енді қазір барлық күш-жігерімізді салып жатырмыз. Оны қазір біз реттеуге жоспарлап отырамыз. Жүргізушілер мен кондукторлардың еңбекақыларын көтеріп, талапты күшейту. Ақтөбеде мәселе жоқ, сенім телефоны қайта жұмысын бастады. Енді кез келген мектеп оқушысы жасөспірім өзін мазалаған сұрақтарды психолог мамандарға қойып жауап алады. Балалар арасында құрбы-құрдастарымен төбелесіп, жанжалдасып қалатын деректер де көп. Мәселен, жоғары сыныпта оқитын мектеп оқушылары өздерінен кіші балалардан ақша талап ететін жағдайлар жиі кездеседі. Сондай-ақ әлеуметтік жағдайына қарай бөліп, қатарластарының кемсітуіне ұшыраған жасөспірімдер де орталықтан көмек сұраған. Бір жағдай, мысалы, кейде баламен сөйлесе отырып, кейде тарта отырып, оның жаңағы анасы туралы, әкесі туралы толықты ақпарат алатын жағдайлар болады, иә. Сосын параллельді түрде кіммен баламен сөйлесіп отырып, анасына, әкесіне де шығып, қоса бірге жұмыс жүргізеді. Әрине, бала оны білмейді, бірақ басқа туысқандарымен де қатар жұмыс жүргізіп, олардың тіл табысып кетуіне әсер ететін жағдайлар да болды. Теңгенің құлдырауына ақштың Ресей, Түркия және Қытайға қарсы салған санкциясы себеп. Ұлттық банк осылай деп мәлімдесе, ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов ақштың Қазақстанның мүддесін есепке алу туралы кепілдеме бергені мәлім етті. Тамыз айы басталғалы теңге 4,18%, жыл басынан бері 9,13% әлсіреді. Ұлттық банк мамандарының айтуынша, валюта нарығындағы ахуалға ұдайы мониторинг жасалып отыр. Қазір аймақтағы валюта нарығында жағдай қалыпты. Банк мен ақша айырбастау пункттерінде қарбалас жоқ. Теңгеде шетелдік валюталарда жеткілікті. Несмотря на то, что идет ослабление курса теңге. Теңгенің құнсыздануына қатысты жағдай облыста қалыпты, күнделікті сұраныс бар. Дегенмен, мұндай сұраныс теңгенің әлсіреуіне дейін де болған. Себебі қазір демалыс маусымы, шетелге шығатын ақтөбеліктер көп. Сондай-ақ жаңа оқу жылына қарсы мектеп құралдары мен киім-кешектер таситын жеке кәсіпкерлер де шетелге жиі шығып жатыр. Өңіріміздің зейнетақы активі 20,8 миллиард теңге, оның 19,6 миллиарды міндетті зейнетақы жарналары. Жалпы қорда жинақталған қаражат бүгінде 9,5%-ға артқан. Өз міндеттерін орындамаған жұмыс берушілерде жоқ емес. Олардың ісін қор сотқа жолдаған, ал қаржының қайтарылуын бақылауда ұстамақ. Қор тұтынушыларға қолайлы жағдай жасау үшін қызмет көрсету саласын жаңғыртуды қолға алып отыр. Мәселен, зейнетақы төлемдеріне қатысты сұрақтар бар тұрғындар 14-18 колл-орталық тегін хабарласып, анықтама ала алады. Қордың әлеуметтік желілерде де парақшалары бар.
Басты қызметтеріміз зейнетақы жасына келген азаматтар өздерінің зейнетақы төлемдеріне өтінішті электронды түрде тапсыра алатын болады. Мұның ішінде жаңағы жерле рәсімдеуге мұрагерлік бойынша алу немесе шетелге тұрақты көшіп кеткен азаматтардың төлемдерін алуға бүгінгі күнде әлі ондай мүмкіндік жоқ. Себебі құжат тапсырудың өзінің ерекшеліктеріне болуына байланысты. Ал қандай жаңағы қызмет түрлері бүгінгі күнде қарастырылып жатыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, бұл азаматтардың зейнетақы салымдарын жаңағы сақтандыру компанияларына аудару мүмкіндігі. Бұдан былай Қазақтелеком қызметі үшінде төлемақы сомасы бірыңғай төлеу құжатында көрсетіледі. Бірыңғай төлем құжаты дегеніміз коммуналдық қызметтерге келетін төлем түбіртегінің жаңа үлгісі. Жаңа нұсқа бойынша төлеу тәсілін қала тұрғындарының дені түсінбей жатыр. Төлеген кезде әрбір адам өзі біледі, кімге төлейді, қанша төлейді, оны көрсетілген, иә, жазылады. Бізге әр айдың басында мекемелер өздерін көрсеткіштерін жіберіп тұрады. Біз сол көрсеткішке байланысты квитанцияны алып түбіртекті жеткіземіз. Оны алғаннан кейін әрбір тұрғын өзі біздің Қазпоштада төлеуге болады, Каспи банкте төлеуге болады. Ақтөбеге Қарағандыдан 60 оқушы келді. Олар Қазақстанның қасиетті нысандарын аралау республикалық өлкетану акциясы аясында облыстың тарихи және көрікті жерлерін аралайды. Олар алдымен шығармашыл академиясына барды. 9 бен 14 жас аралығындағы оқушылар өздері секілді жеткіншектердің туындыларымен танысып, планетарийді көрді. Одан өзге балалар робототехника, музыка сабақтарына қатысты. Қобда ауданындағы Әлия патриоттық тәрбиелеу орталығы, Абат Байтақ және Қобыланды Батыр мемориалдық кешендеріне, Бестамақ ауылында Есет Батыр кесенесіне барды. Бәріне ризамыз, балалар да риза. Сіздерге рахмет, осындай қошемет жасап, қарсы алып атқандарыңызға да. Бұл енді рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша келіп атқан зат қой. Балалар негізінен бірінші рет келіп отыр бұндай шығуға. Енді бұл негізінен көп болса екен деген тілектеспіз. Өйткені балалар бір-бірімен араласады. Мен мысалы даже бір облыста тұрсақ та балалар бірін-бірін керемет білетін балалар емес, мен аудан-аудан боп жолда уже танысып келді. Бұл жақсы бір бастама деп ойлаймын. Ақтөбелік келіншек екі баласымен аялдама астында қалды. Екі омыртқасы сынған келіншек екі ай төсекте жатып емделеді. Екі баласы да жеңіл жарақат алған. Ақтөбелік келіншек Сәния Сафина қасындағы екі баласымен ойын сауық орталығының қасындағы аялдамада тұрғанда қатты жел соғып, аялдама қаңқасы үстеріне құлаған. Қазір науқас теміржол ауруханасының жарақат бөлімінде жатыр. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Аялдама құлаған Мәншүк Мәметова көшесінде екі айдан бері жол жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қалалық жолаушылар тасымалы және автокөлік жолдары бөлімі мамандарының сөзінше, жол солуға байланысты аялдама нысаны өз орнынан өзге жерге ауыстырылған. Қалай бекітілген, бекітілді ма? Бекітілді ма? Сондықтан оны қазір бекітілген жоқ деп кім айтады? Бірақ өз орнында тұрған жоқ. Өз орнында тұрған жоқ. Остановочный аялдамада тұрған жоқ. Оны мына жақта перенос жасады. Жылжытып орнынан тротуар плитка салып жатқаннан кейін. Аймақ басшысы облыстық мәслихаттың депутаттары алдында есеп берді. Алғашқы жарты жылдықты қорытындылап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, жылдың аяғына дейін 9000-ға жуық ақтөбелік баспаналы болуы тиіс. Облыс орталығында нұрлы жер мен 7-20-25 бағдарламасы бойынша тұрғын үй салу қарқынды жүріп жатыр. Көппәтерлі үйлердің құрылысы бойынша Ақтөбе Астана мен Алматыдан кейін 3-ші орында тұр. Өнеркәсіп саласының өсу қарқыны 5.1%. Жыл басталғалы өңірімізде 851 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. 35 кәсіпорынды қайта іске қосу үшін республикалық бюджеттен 25 миллиард теңге бөлінді. Ал өңірімізге биыл тартылған инвестиция 190 миллиард теңгеден асады. Биыл құны 3,5 миллиард теңге болатын 3 жоба іске қосылады. 150 жаңа жұмыс орны ашылады. Өндірістік аймақ болғаннан кейін біз үшін ең негізгісі өндірістің шығарып отқан өнімінің көлемін төмендетпеу. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Осы өткен жарты жылдықта өндірістің шығарған өнімі былтырғымен салыстырғанда 5.1%-ға көбейді, яғни 850 миллиард теңгенің өнімі шығарылып отыр. Біздің енді есеп болжамымыз бойынша жылдың аяғына дейін бұл көрсеткішті біз ең кем дегенде 2 триллион теңгеге жеткізуіміз керек.
Әдеп жөндегі кеңесте Мұғалжар ауданындағы Құмжарған селолық округының әкімі Рамазан Үргенішбаевқа қатысты мәселе қаралып, ауыл әкімі мас болып көлік айдаған, онымен қоймай заң бұзған үшін тоқтатқан жолсақшылармен сөзге келген. Оған тағайындалған жаза аудан әкімі сөгіс жариялайды. Ал облыстық фармация департаменті басшысының орынбасары Қанағат Ахметов лауазымын асыра пайдаланған, провизорлардан бірнеше мәрте әрқайсысы 700-100 мың теңгеге бағаланатын дәрі-дәрмектер алған, өзіне ауруханада жатқанда 97 мың теңгеге бағаланған дәрі алған, кеңес оны қызметінен босатты. Ақтөбеде теріс діни ағым өкілдері есірткі тұтынып полицияға шабуыл жасаған. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Министрлік таратқан мәлімет бойынша 29 шілде күні 102 нөміріне лаңкестік әрекетке дайындық жасалып жатқаны туралы хабар түскен. Оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері қоңырау шалған адам мен оның сыңарынан түсінік алуға тырысқан. Алайда олар есірткіге елтіп, бұғау сөздер айтып, анық ештеңе түсіндіріп бере алмаған. Оған қоса тәртіп сақшыларына қарсылық көрсеткен. Тексеру барысында ағайындылардан салафиттік діни ағымның белгілері анықталған. Оларға ұсақ бұзақылық үшін әкімшілік хаттама толтырылып, әкімшілік тұтқынға алынған. Медициналық сараптама есірткі тұтынғандарын растаған. Әкімшілік тұтқында отырған ағайындылардың біреуі қашып кетпек болған және екі полиция қызметкерін ұрған. Қазір оларға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. 52 Өзбекстан азаматы жанып кеткен автобустағы өрт бойынша сот отырысы Ақтөбеде өтеді. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Қылмыстық істер бойынша сот алқасы қорғаушылардың сот отырысын Ырғыздан Ақтөбеге ауыстыру туралы өтінішін қараған. Алқаның шешімі бойынша Ырғыздың облыс орталығынан алты екені ескеріліп, қылмыстық істі Ақтөбеде аудандық судья келіп өткізеді. Әзірге жылжымалы сот отырысының қайда өтетіні белгісіз. Іс бойынша 5 адам сотталып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, 18 қаңтар күні Самара-Шымкент тас жолының бойында Ырғыз ауданының аумағында жолаушылар автобусы өртеніп, оның ішіндегі 52 өзбекстандық тірілей жанып кетті. 5 адам тірі қалды. Қалада көше саудасын дамыту үшін 34 жер учаскесі бөлінді, жақында таратыла бастайды. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Ұшқын Мыңбаев мәлімдеді. Павильондарда жергілікті өндірушілер өнімдерін делдалсыз сатуға мүмкіндік алады. Павильондар орналастыру үшін 250 орын бөлініп отыр. Барлығы бір мезетте таратылмайды. Кестеге сай 2020 жылға дейін бөліп таратылады. Павильондарда ет, сүт өнімдері, көкөніс, жемістер, ауыл шаруашылық өнімдері сатылатын болады. Бір орынға 4 адамға дейін таласса комиссия шешеді. Ал төрттен көп адам байқауға түссе, жер телімінің тағдыры аукцион арқылы шешіледі. Сондай-ақ 85 жылжымалы сауда орны бөлініп отыр. Соларға біз өзіміздің тарапымыздан ұсынып жатқан осындай жаңағы 85 орын деп отырмыз, оларға да орналасу болады. Немесе мына қаланың ішіндегі тығыз орналасқан көп қабатты тұрғын үйлер бар. Солардың айналасында орналасқан кішігірім мини-ринк дейміз, сондайлар бар. Осы жерлерден орындарды белгілеп, сауда жасауға ыңғайлы етіп, кішігірім өздерінің бизнестерін ашуға, жағдай жасауға мүмкіндік бар. Орындар анықталды. Мына Тургенев мен Есет Батырдың ортасында, 11-ші мөлтек ауданында. Осындай жерлерде орындар бар. Соларды егер де кішігірім ықшам базар етсек, ол базардан барып алғаннан гөрі сол жердің тұрғындары сол жерден барып алады. Ақтөбеде әдемі әуезді азаншы 3-ші республикалық азаншылар сайысы өтті. Нұрғасыр облыстық орталық мешітінің 10 жылдығына орай ұйымдастырған байқауда 19 азаншы бақ сынады. Қажылар мен қарилар төрелік етті. Сайысқа азаншылар еліміздің барлық өңірінен келген. Ең жасы 24, ең үлкені 45 жаста. Байқауда бас жүлде иегері 1 миллион теңге, екінші орынға ие болған сайыскер кіші қажылыққа жолдама алды. 3-ші орын иегеріне 300 мың теңге тарту етілді. Қатысушылардың әрқайсына демеушілердің көмегі мен 50 мың теңге берілді. Республикалық дода бұған дейін Алматы, Астана қалаларында өтті. 21 тамызда мұсылмандардың ұлық мерекелерінің бірі Құрбан айт басталады. 3 күнге созылатын мерекеге орай облыста бірқатар шаралар өтеді. Мешіттер жанынан киіз үйлер тігіліп, дастархан жайылады. Спорттық ойындар ойнатылады. Қайырымдылық акциялар өтеді. Ал құрбандық шалуға қалада 5 орын дайындалды. 20 тамызда Құрбан айт мерекесіне әзірлік басталады. Сол себепті уақыттың кіруі, айт намазының оқылуы өте маңызды. Кейбір адамдар айт намазына бәлкім әртүрлі себеппен қатыса алмауы мүмкін, бара алмауы мүмкін. Сондықтан осы уақытты, айт намазы оқып бітті деген уақытты межеге алу керек. Жалпы 20 тамыз Арапа күні болып табылады.
Ишкабатта облыстық музейдің негізгі құрылыс жұмыстары аяқталды. Қазір экспонаттарды орналастыру, көркемдеу жұмыстары жүріп жатыр. Ишкабатты ғимаратта 11 зал болады. Әзірге 5-еу ашылады. Бірінші қабатта көлемі 1900 шаршы метрден көп көрме залы бар. Облыстық музейді салуға 635 миллион теңге қарастырылған. Жартысын ақтөбелік меценат Исламбек Салжанов бөлді. Экспонаттарды орналастыру, көркемдеу жұмыстары мен заман туу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысып жатыр. 4 суретші дизайнер іс басын. Бұл қазақ қандығы залы, бұл жерде екі роспис, біреуі 5 метрде, 65 сантиметр, ені 3 метр. Қазақ жәндегі қалмақ қырылған деген, сол жерде шайқасты бейнелеп жатырмыз, әлі біткен жоқ, жұмыс одан кейінгі қан кеңесі диорама, одан кейінгі үшіншісі ауыл, бейбіт ауыл тақырымында. Бұл залда осы істелініп жатқан жұмыстар. Шаһарда туған жерім нұрлы елім акциясы аясында Әйтеке би ауданының күндері басталды. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында Әбілқайыр ханның 325 жылдығына орай ғылыми конференция өтті. Тарих ғылымдарының докторлары мен профессорлар, өлкетанушылар қатысты. Біздің Әйтеке би ауданының Комсомолдың ар жағында Толыбайда Әбілқайыр ханның музейі бар. 2005 сол музейдің ар жағында жаңағы кешен бар. Толыбайдан 90 км қашықтықта Әбілқайыр ханның кешені ашылған кезде бүкіл жер әлеміндегі халықтар жиналып, өз жалпы куәгер болдыңыздар. Міне осы Әбілқайыр хан туралы деректерді толығынан алады деген үміттеміз. Ақтөбеде мешіт қызметкерлері арасында шағын футболдан жарыс өтіп жатыр. Құрбан айт мерекесі мен спорт күніне орайластырылған жарыс Есет Батыр атындағы Олимпиада резервінің облыстық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінде ұйымдастырылды. Жарысқа 8 команда жиналған. Ойыншылар қала мен аудандардан келген. Әр мешіттің өз футбол командасы бар. Жеңімпаздарға Алматы ауданы әкімі атынан арнайы сыйлықтар мен дипломдар бар. Келе жатқан Құрбан айт мерекесі және спорт күніне орай футболдың жарысы өткізіп жатыр. Жарысқа қатысып отқан осы қалада орналасқан мешіттердің жамағаттардың арасынан барлығы 8 команда қатысуда. Бұл қалалық орталық мешіттің және Алматы ауданы әкімі аппаратының бастамасымен өткізіп жатқан турнир. Осындай турнир былтырда өткізген болатынбыз. Енді осындай турнирлердің өткізу жаңа игі дәстүрге айналып баратыр. Жаңалықтарды сонымен қатар Рика ТВ.кз сайтынан оқып көруге болады.